Әдемі әрі жас боп қалуды әсте кім қаламас? Жоқ деп басырғанмен оны әрбір әйел заты тіпті іштей ер азаматтардың өздері құптары хақ. Армысыздар, эфирде кәсіп кілті хабары. Бүгінгі көрсетілімде біз бастау бизнес жобасы аясында косметологиялық кабинет ашқан жеке кәсіпкер Дамира Битеновамен танысамыз. Дамира Битенова мамандығы бойынша медбике. Ол аудандық емханада 18 жыл жемісті еңбек етті. Соңғы жылдары өзінің еңбек қорлығы мен жауаптылығының ұйымдастырушылық қабілетінің арқасында аға медбике болды. Дамира өз мамандығын сүйет. Десе де жеке кәсіпкерлікке бет бұрғысы келіп, өзінің жеке косметологиялық кабинетінің болғанын армандай бастайды. Дамираның бұл арманына қол жеткізуіне бастау бизнес мемлекеттік бағдарламасы септігін тигізеді. Здесь у нас в Зеренде я единственный косметолог с медицинским образованием. У меня 18 лет стажа, здесь у нас в родной поликлинике. Я отработала последние 7 лет старшей медсестрой поликлиники. Зерендеде мен медициналық білімі бар жалғыз косметологпын. Еңбек өтілім 18 жыл. Соңғы 7 жыл аудандық емханада аға медбике болып қызмет еттім. Сөйтіп әрі қарай өскім дамығым келгендіктен болар. Жеке кәсіппен айналысу туралы шешімді лезде қабылдадым. Бұрыннан өзімнің жеке кабинетімнің болғанын қалаған едім. Ондағы ойым ем шара жүргізу кабинетін ашу болатын. Өйткені мен қазақстандық финдік бағдарламасы аясында қолданбалы бакалавриат бойынша 2 жыл білім алдым. Шетел азаматтарының ұмтылысын дамуын көріп, өзімде оларға ұқсап, жеке кәсіппен айналсам деп бекіндім. Сөйтіп өзімнің жеке кабинетімді аштым. Сүйікті ісін табыс көзіне айналдырып, кәсіпкер атану оңай емес. Десе де Дамира алдынан нақты мақсат қойып, қыз-келіншектер үшін косметологиялық кабинет ашуға бекінеді. Ол үшін алдымен Алматы қаласында арнайы оқу курсынан өтіп, қолына сертификат алады. Көптен армандаған жеке кабинетін ашады. Бұл оның іскер жан ретіндегі алғашқы қадамдары болатын. Ал ісін әрі қарай дамытуға оған бастау бизнес жобасы көмекке келеді. Эта программа мне очень помогла. Во-первых, они меня обучили финансовой грамотности. Вот я наконец-то разобралась со всеми налогами, со всеми отчетностями, что я должна как ИП делать. Я открыла свою ИП. Бұл бағдарламаның маған көмегі көп тиді. Біріншіден, өз ісінің нағыз мамандары мені қаржылық сауаттылыққа үйретті. Салықты қалай төлеу керектігін көрсетіп түсіндірді. Соның арқасында мен жеке кәсіпкер ретінде тіркелдім. Сөйтіп маған бизнес жоспар құруға көмектесіп, ісімнің бас аяғына дейін қолдау көрсетті десем артық айтқандық емес. Қазір мен ол бизнес жоспардың арқасында жемісті еңбек етудемін. Оқудан өткеннен кейін маған қайтарымсыз грант берді. Грант қаржысына кейіпкеріміз косметологиялық комбайн мен стерилизатор сатып алады. Сөйтіп шағын кабинеттің қызмет көрсету аясы кеңейе түседі. Дамира онымен қоймай, өзінің білімі мен біліктілігін артыру мақсатында жиі оқудан өтеді. Мәселен, Алматыда дерматокосметология кафедрасында мезотерапия, химиялық пилинг, яғни бетті терең тазарту бойынша білім алады. Нам все время приходилось здесь как шитал. А теперь для этого надо специально было выделять женщинам время. А теперь мы с ними просто созваниваемся, они говорят, ты у меня после работы примешь, или там в обеденный перерыв я смогу. Вот это прям значительно облегчило. Бұрын Зерендінің қыз-келіншектері бет күтімі үшін Көкшетауға сапарлайтын. Қазір менің қызметіме жүгінеді. Бұл олар үшін өте ыңғайлы, әрі уақыттарын үнемдейді. Жұмысынан кейінде жазылып жатады. Алғашқы кезде қызмет көрсеткенім үшін ақы алу ыңғайсыз болатын. Себебі медбике болған кезімде адамдарға тегін қызмет көрсеттік қой. Ал қазір санам өзгерді. Жеке кәсіпкер ретінде ойлана бастадым. Жалпы, алға қарай қадам басқан сайын дамудың жаңа көкжиегі ашыла түседі екен. Соны түсіндім. Бүгінде жеке кәсіпкер ретінде дамығысы келетін адам үшін мемлекет тарапынан қолдау бар. Ал бұл өте маңызды. Дамир алдағы уақытта контурлы пластикамен айналысқысы келетінін айтады. Ол үшін Алматы немесе Нұр-Сұлтан қаласына барып, арнайы оқудан өтпекші. Ондағы мақсаты қыз-келіншектерге толыққанды қызмет көрсетіп, олардың ажарларын аша түсу, сөйтіп бақытты ету. Қазірдің өзінде білікті косметолог ретінде оған қыз-келіншектер тарапынан тек алғыс пен игі тілектер айтылуда. Бұл оны әрі қарай дамуға жетелеп отыр. Дамира Битенова жеке кәсібін әрі қарай дамыту үшін қасына көмек шалмақша, яғни аудан орталығында жаңа жұмыс орнының ашылуына себепші болмақ. Жалпы Зеренді ауданында Дамира сияқты жеке кәсіппен айналсам деушілер қатары жыл санап артып келеді.
За 19 год у нас получили гранты 132 человека. 2019 жылы 51 миллион тенгеге 132 зерентлік азаматқа грант берілді. Ал жалпы бастау бизнес бағдарламасы бойынша 250 адам оқудан өтті. Нәтижесінде жеке кәсіптерін дамытуға 88 адамға жалпы сомасы 350 миллион тенге көлемінде шағын несие берілді. Біздің басты мақсатымыз жеке кәсіпкерлікке бет бұрып, оқудан өткен қаржылған азаматтарға қолдау көрсету. Бір жыл бойы біз оларға бизнес жоспар бойынша жұмыс істеуге көмектесеміз. Бухгалтерлік есеп, салықтық есеп беруді үйретеміз. Сегодня мы бы хотели рассказать о новом нашем продукте. Это QR-оплата посредством QR. Основным преимуществом QR-оплаты является то, что не нужно приобретать посттерминал. Сам терминал находится в вашем смартфоне. QR сам распечатывается и принимает платежи где угодно. Бүгін біздің Халық банктің соңғы өнімі саналатын QR-код жайлы айтқымыз келеді. QR-кодтың бір артықшылығы посттерминалдың сіздің смартфоныңызда орналасатындығы. Сөйтіп, сіз оның көмегімен кез келген жерде төлем жүргізе аласыз. Бұл жылдам әрі өте ыңғайлы. QR-код тапсырыс беру үшін Халық банкке келіп өтініш жазуыңыз керек. Смартфоныңыздағы QR-код деген міне осы. Мұнда сауда орындарының негізгі деректері цифрленген. Төлемді жүргізу үшін сіз өз ұялы телефоныңызға мобильді қосымшаны жүктеп алуыңыз керек. Сөйтіп, кез келген орында QR-код арқылы сауда жасай аласыз. Дайын асқа тапсырыс беру бүгінде үйреншікті жағдайға айналған. Оны біз жұмыс бастылықпен түсіндіріп өзімізді ақтап жатамыз. Десе де осы үрдісті тиімді пайдаланып табыс көзіне айналдырған жандар бар. Олардың бірі Айгүл Рзаева. Істің көзін таба білетін жан үшін жеке кәсіппен айналысып табысты болу уақыттың еншісінде екені сөзсіз. Тек еңбектену қажет. Айгүл Рзаева 25 жылдық еңбек өтілі бар аспазшы. Заман талабына сай ол өзі ұнататын кәсібін табыс көзіне айналдыруды шешеді. Яғни жұмыс бастылар үшін тапсырыспен түрлі тәтті дәмділер дайындап жеткізеді. 2019 жылы октябрь месяце нам предложили проект «Бастау бизнес». Маған «Бастау бизнес» бағдарламасы бойынша оқудан өту ұсынылды. Жеке кәсіпкер үшін қажет білімімді толықтырған соң, маған қаржылай көмек ретінде қайтарымсыз грант берілді. Ол қаржыға мен қажетті заттар сатып алдым. Сөйтіп, жыл басы қаңтар айынан бастап, жеке кәсіпкер ретінде жұмысымды бастап кеттім. Қазірде 10-12 шақты тұрақты тұтынушым бар. Бұл ісімді әрі қарай дамытуды көздеп отырмын. Алдағы уақытта Айгүл Рзаева өз бизнесін өрбіту үшін жеке ғимарат сатып алуды көздейді. Сөйтіп жалға төлеу сияқты артық шығыннан арылғысы келеді. Ғимаратты жалға алмас үшін ақша жинап, жеке асханам үшін ғимарат сатып алуды жоспарлаудамын. Сол мақсатқа қол жеткізу үшін қазір бар күшімді салып жұмыс істеп жатырмын. Атамекен кәсіпкерлер палатасының жергілікті өкілдеріне айтар алғысым шексіз. Себебі олар жеке кәсібімнің дамуы үшін барынша қолдау көрсетуде. Тіпті жарнама жасауға қатысты өз кеңестерімен бөлісіп тұрады. Ал салық төлеу, бухгалтерлік есеп беруде алдарына жан салмайды. Бүге-шігесіне дейін түсіндіріп береді. Оларсыз жеке кәсіпті алып кету мүлдем қиын болар еді. Сондықтан меніңше бүгінде жеке іспен айналсамын деушілерге барлық жағдай бар. Тек белді бекем буып еңбектену қажет. Тер төгіп еңбектенбесең табысты болу мүмкін емес. Зеренді ауданында 1700-ден аса шағын және орта бизнес нысаны тіркелген. Жеке кәсіппен айналсам деушілердің қатары жыл санап артып келеді. Мәселен, тек ағымдағы жылдың басында жаңадан 22 бизнес нысаны ашылған. Ауданның кәсіпкерлерді қолдау орталығы мамандарының айтуынша, зеренділіктер көбінесе мал шаруашылығын дамытуға ден қоюда. Десе де, қызмет көрсету саласы да біртіндеп дамып келеді. Бастау бизнес жобасы аясында жеке кәсіптерін дөңгелеткен зеренділіктердің қатары жыл санап артып келеді. Өткен жылы жоба аясында 88 адам несие алса, 132 адам қайтарымсыз грантқа ие болған. Ал биыл олардың қатары артып келеді. Яғни 300-ден аса адам жобаға қатысуға ниет танытып отыр. Осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде амандықпен жүздесейік.